Экономикасы дамыған мемлекеттерде алтын маттар бар. Онда кез келген сауда орталығына кіріп, банкоматтардан 2 граммнан 11 граммға дейінгі құймаларды сатып алуға болады. Ал біздің экономистер болжамы бойынша жақын күндері құнды металл бағасы 1208 ақш долларына көтеріледі деп күтілуде. Жалпы мұндай болжамдар Қазақстандағы алтын нарығын ұлғайта түспек. Именно рынок драгоценных металлов на сегодняшний дәл қазіргі уақытта құнды металдар инвесторларды қызықтырып отыр. Өйткені алтын нарығы ірі кәсіпкерлермен қатар қарапайым халық үшін де өз байлығын сақтап қана қоймай, үстінен пайда көрудің тиімді жолы. Айта кету керек, соңғы 5 жылда алтын нарығының бағасы көтерілмесе түскен жоқ. Қазіргі уақытта Қазақстан алтын қоры 40 миллиард доллардан асады, жалпы көлемі 196 тоннан құрап отыр. Еліміз мұндай көрсеткішке 2014 жылдың соңында қол жеткізді. Ал алтын дағдарыс кезінде таптырмас құндылық болмақ. Айта кету керек, еліміз алтын нарығындағы алпауыт 20 мемлекеттердің қатарына кіреді. Оның бағасы Лондон фиксингімен өлшенеді. Это тоже определенный запас. Бұл да бір қосымша қор. Қаржылық тапшылығы кезінде немесе әлем экономикасында айтарлықтай бір өзгерістер бола қалған жағдайда алтын қорғаныс ресурсына айналады. Құнды металдың молдығы девальвацияның алдын алады, сондықтан да артық ақшаларды басқа валюталарда сақтағаннан гөрі алтынға алмастырған тиімдірек. Мәселен, 2010 жылмен салыстырғанда елімізде құнды металдың бағасы 39%-ға көтерілген, ал экономистердің болжамы бойынша алдағы 2-3 жылда алтын құны төмендемейді.